Бәріне сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен мен Айжан. Бүгінгі видеода пастила жасаудың жолымен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер және де ұмытпай арнама тіркеліп алыңыздар. Ең алдымен өріктеріміздің барлығын алдын ала ағынды суда тазалап жуып аламыз, сосын сүйектерінен ажыратып аламыз. Керегінше өзімізге өлшеп алатын боламыз. Менде 1 кг 500 грамдай болды. Сүйегін алып тастаған кезде жанағындай 400-ге түсіп қалды. Ешенке етпейді. Осы өрігіміздің үстіне дәміне қарай 100 грамм қант салдым. Сіздер одан да кішкене көбірек салсаңыздар болады. Дәміне қарай маған сәл қышқылтым дәмі керек болған соң 100 грамм қант қостым. Мінеке 100 грамм қантымды өлшеп қосып жатырмын. Қантын салып болғаннан кейін кішкене араластырып 1-2 сағатқа қойып қоямыз. Бір түнге қойып қойсаңыздар да болады. Ең бастысы суы шығу керек. Дәл осылай бетін жауып 1-2 сағатқа қойдым. Видеода көріп тұрғандарыңыздай өріктің суы шықты. Дәл осылай болып суы шығу керек. Одан кейін оны темір ыдысымызға салып, баяу отта видеодағыдай жұмсарғанша қайнататын боламыз. Өріктің жұмсарып піскенін дәл видеодағыдай осылай мен ағаш қасықпен үсті басып көрдім. Жұп-жұмсақ болып кәдімгідей езіліп пісіп тұратын болады. Енді осыны алып жаңағыдай блендермен жақсылап тұрып бір келкі болғанға дейін еземіз. Келесі кездекте осыны духовканың, газдың, осындай бір келкі тегіс ыдыстарының үстіне пергамент қағазын орналастырамыз. Одан кейін пергамент қағазының үстіне сұйықмайды жұқа етіп жағып, осы өріктерімізді соның үстіне құйып теп бір тегіс етіп жағып шығатын боламыз. Жұқа етіп жағып шығамыз дәл видеодағыдай етіп. Одан кейін терезенің алдына қойып кептіріп алатын боламыз. Пастиланың барлығы кеуіп болғаннан кейін осылай қағазынан ақырындап қолымызбен осылай ажыратып алатын боламыз. Жеңіл алынады. Барлығын алып болғаннан кейін өзіңіздің қалауыңызша орап қойсаңыздар болады, немесе кесіп басқандай бір формада жасап қойсаңыздар болады. Өте дәмді шығады. Балаларыңызға да осылай жасап берсеңіздер, әдемі жақсы жейтін болады. Пастиланың барлығын дәл осылай орап қойдым. Барлығын өте дәмді шыққан, өзіме қатты ұнады. Достар, сіздер де дәл осылай жасап көріңіздер. Кез келген жемістен жасауға болады. Алмадан, үйіңізде қандай жемшідек бар, солардың барлығын осылай жасауға болады. Өте дәмді шыққан. Менің YouTube арнама тіркеліп кетіңіздер. Алда көптеген видеолармен бөлісетін боламын. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.